Париж операсының өнерпаздары зейнетақы реформасына қарсы ереуілге шықты. Бірақ көше аралап тәртіп сақшылармен қақтығысқан жоқ. Наразы топ өз ниетін ашық аспанасында орындалған Лебединое озеро балетімен жеткізді. Декорацияның орнын мәдениетке қауіп төніп тұр. Париж операсы ереуілге шықты, ұран сөздер алмастырды. Шында француз театры екі аптадан бері наразылық акцияларына белсенді қатысып жүр. Салдарынан 45 спектакль кейінге қалдырылған. Айта кетейік, Франциядағы зейнетақы реформасына қатысты ереуілдер 5-желтоқсан күні басталды. Ереуілшілер жаңа жүйеге және зейнетақы алу жасының өзгеруіне қарсы.